қай көшеде тұрғаныңызды білесіз ба қазір? Сәтбаев көшесі. Вы знаете, на какой улице сейчас находитесь? Да, по Сәтбаева. Сәтбаев көшесі болу керек. Сәтбаев көшесі ме? На улице Назарбаева. Да, знаете, да. Енді Назарбаев даңғылы деп аталады. Таңғалмай? Таңғалмай? Жоқ, таңғалмай. В связи с его уходом, да, сделали такой подарок. Как вы приняли новость? Слишком резко менять улицу его имени на Иванову. Бұрынғы негіз сәттай болса сәттай жақсы етті. Нәрді етпеса, онда құптаймыз болды. Назарбаев даңғылы болып алып жатыр. Өте қуаныштымын. Өте қуаныштымын. Құттайсыз, е? Құттаймын. Непонятная пока. Я родилась в 91-м, и он стал президентом. То есть, как второй отец. Жақсы? Керісінше, елбасымызды еске алып жүреміз, Назарбаев деген атпен. Именно басқа көше емес, именно осы көшеге өтіп тұрмай. Азаттықты не қыла қоймайды. Ертең тағы Тоқаевты айтады, тағы да олда шығарады. Мысалы, менікін тоже ауыстырыңыздар, шана көше маған ұнап тұр дейді, например. Сонда ұнатқан көшесін қоя береміз ғой енді. Нормаль. Келсем, оған келсем. Дәл астанамызда өзгеріп жатыр, Нұрсұлтан болып. Мен өте қуаныштымын оған. Ну, я надеюсь, что нас ждет очень хорошие перемены. То есть, надеюсь, к лучшему. Ол ауыспағанда жақсы, біз үш бар ғой. Ел тыныш болды. Тосын естігеннен кейін бір түрлі көңілім түсіп кетті. Мен ондай болады деп ешқандай ойымда болған жоқ. Шынымды айтсам, көзіме жас келді, еріксіз жас келді. Мен сенген жоқпын. Қалауымызда болмайды, біз құптасақ та құптамасақ та болатынымызды айттық қой. Бір жағынан үлкейген кісі болған соң, орнына адам тастап кеткен де дұрыс шығар. Мне кажется, она ничего не изменила, так как наш Елбасы, который был буквально вчера, теперь стоит выше президента. И каких-то существенных изменений я не ожидаю в ближайшие 5 лет.